нәтижеге кезек берсек. Мына жерде түрлі комментарийлер кетіп жатыр, лебіз тілектер кетіп жатыр. Көп рахмет. Біз оқып үлгере алмай, жауап бере алмай жатсақ, қайып қойдырмаңыздар. Құрметті көрермендер, сосын сіздерге айып етпесеңіздер, мынау жерде жүрек тұр ғой, соны баспасаңыздар деп сұрағымыз келіп отыр. Өйткені бұны басқан сайын қатып жатыр да біздің сет. Рахмет. Менде эхо болып жатыр. Жақсы. Андай қатып жатырмын ба? Жоқ. Вроде. Кешіріңіздер, назерге кішкене күйге қарай көп не бөлсек, көңіл бөлсек. Келесі кезекті бүре тұқымы, ақсүйек күйші, он саусағынан күй тамған, күй сорғалаған, және де өзіндік бір ерекшелігі бар, дүлділ дарабоз күйші. Осы күй өнерінің лирикалық, философиялық дәстүрінің көшбасшысы десек те болады. Талантты композитор, атақты күйші Дәулеткерей Шығайұлының Көркемханның күйіне кезек. Жаңағы эфирдің уақытының шектеулігіне байланысты бұл тарихына қысқаша тоқталып өтейін, күйге кезек берейік. Көркемханның күйі бұл Дәулеткерейдің екінші творчестволық кезеңіндегі бір құрылыс техника жағынан бір қатты қиындық туындаған кезде шығарылған күй деп жазылған. Және де бұл күйді өзінің ақылына көркі сай, ай десе аузы, күн десе көзі бар көркем сұлу Саржан атты жұбайына шығарған екен. Қабыл алыңыздар. Дәулеткерей Көркемханың. Аңыз шауып жер.
келесі кезекте мен күйге емес, шығармаға бергелі отыр. Өзіңіз білетіндей, шерде мен тек қана күйді ғана емес, шығармада ойналамыз. Қазіргі таңда біз көбіне қарай сол шығарма бағытында жұмыс жасаймыз көбіне. Алдарыңызда Чико, авторы Зекуня де Абреу. Қабыл алыңыздар. Жаңа сен ойнап жатқан кезде комментарийде жазып жатыр да, не деп, аккомпанемент болсын деген сияқты, аккордын ұста деген сияқты. Негізі біз бұл біздің ойымызда болған, бірақ жаңағына әлеуметтік желідегі концерт болғандықтан сетке байланысты бір жағынан екеуі саппада жетпейді да, сол себепті біз оны орындаған жоқпыз. Келесі кезекте тағы да Маңғыстау өңірінің күйіне кезек бергім келіп отыр. Ол жаңағы тартыста орындалған сондай күй. Шығу тарихын айта кетейін. Межелі саралы күздің уақытында Қаналы деген төре үлкен жиын ұйымдастырады. Сонау Сағыздың сағасында орналасқан Терсаққан деген жерде 950 киіз үй тігіп, сонысымен әкесіне арнап ас береді. Сол аста жалпы қазақта астың көркі ол жаңағыдай ат бәйгесі, дүлдүл күйшілердің тартысы, палуандардың күресі деген сияқты. Сол уақыт жаңағы екі сайыс біткеннен кейін кезек күйшілерге келеді. Ол күйшілердің сайысын Қаналы төре өзі басқарып, өзі ұйымдастырып, өзі төрелік етеді. Сөйтіп ол жаңағы күйшілер сайысына 12 ата байұлынан 60-тағы Есентемір Еспай және де мынау 6 ата әлімнен Тоғызбай күйші, 7 рудан 18 жасар Наушағыз келіп қатысады. Сол кезде Қаналы төре халыққа мынадай үндеу жасайды. Уа халайық, мына күйшілердің тұрпатын өздеріңіз көріп тұрсыздар. Қала берді бұларды қара тартысқа, қала берді бұларды сүре тартысқа салсақта, бұлар тапжылмай бір апта бойы тартысатын түрлері бар. Сондықтан
теңіздің дәмі тамшысынан демекші, оларға бір күйден орындауға мүмкіндік берейік. Сол арқылы біз олардан жеңімпазды анықтайық деді. Халық та құп көреді, сол кезде ең алғаш болып қыздың жолы жіңішке деп наушағызға кезек келеді. Наушағыз күй бастамас бұрын қазақта мынандай дәстүр бар. Күйдің шығу тарихымен таныстыру, қалай шыққаны жайлы. Айта кетсек, шығу тарихы былай екен. Ауылдың сыртында, айлы түннің астында ақсүйек ойнап жүріп, мен етігімнің өкшесін абайсызда тайдырып алғаным бар еді. Сол кезде жанымдағы сындарлы жігіт келіп, менің мынау етігімнің өкшесін айға қарап, айдың жарығымен шилмен шегелеп бергені бар еді. Сол жігіттің ептілігіне, өнеріне риза болып, мен шилеме, шегелеме деген күйді шығарған едім, қабыл алыңыздар дейді. Сол себепті сіздер де қабыл алып отырыңыздар. Келесі кезек өзінде асылай біздің енді оған айтқан армаларымыз уақыт тапшылығына байланысты арылға әбден мүмкін. Бұл жерде бана біреу жазып жатыр екен, полет шмеле деген шмеленный буги. Болды ма? Қатып жатыр ба? Нормально. Вот. Қатып жатыр ба әлі? Жоқ. Қабылдаңыздар, Жакфине шмеленный буги.
Рахмет. Жарайсың. Келесі кезекте кіші жүз 12 ата байұлының қызылқұрт руынан шыққан адуынды күйші, атақты композитор. Күйдің атасы біздің бабамыз Құрманғазы атамыздың Төлемұрат күйіне кезек бергім келіп отыр. Осы тұста айта кетеріміз, Төлемұрат күйінің тарихын барлығыңыз естіп жүрсіздер. Және де алдағы тағы да эфирлер бұйырып жатса, тағы да айта өтеміз. Эфирдің тапшылығының, уақытының тапшылығына байланысты шығу тарихын қысқартуға тура келіп жатыр. Ендеше қабыл алыңыздар, Құрманғазының күйі Төлемұрат. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Керемет орындау. Құдай енді эфирдің уақытын қарап көрсек. Алдан елу алты кетіп жатыр сағат. Ана прямой эфир деген жерді басып көрші. 48 минут болыпты. 48 минут? Иә.
Сонда 59-ға келгенде мүшелеміз да, значит. Мен сіздерге қазір желдірме деген күйді орындап бергім келіп тұр. Айнагүл Сәйдесеновтың күйі желдірме. Қабыл алыңыз. Егер уақытыда таяп қалған егер ендігі кезекті күйді барлығымызға белгілі. Мына жерде эфирді қарап тұрған біздің өнер саласын түсінетін, музыка саласын түсінетін, біздің орындалып жатқан күйді түсінетін әріптестеріміз, өнерлі адамдар, өнерпаздар бар. Оларға біздің ойнап жатырған шығармаларымыз күйлеріміз таңсық емес деп ойлаймын. Ал енді осы эфирде тек қана олар емес, біздің ағайын туыстарымыз, және де мына музыка саласынан бейхабар, күнделікті ерке сылқым адай күйлерін естіп жүрген халықтар да бар. Сол себепті солардың құрметіне Құрманғазының күйін, адай күйімен осы эфирді тамамдап, және де адайларының құрметіне десек те болады. Сол себепті барлығымызға ортақ Құрманғазының адай күйін қабыл алыңыздар.